Бүгін мемлекет басшысы жұмыс сапармен Алматыға барды. Ірі шаһарда жұқпалы аурулар ауруханасының тағы бір филиалы ашылған. 500 адамға шақталған бұл нысанды президент аралап шықты. Коронавирустың болуы мүмкін екінші толқынына мегаполистің қаншалықты дайын екенін бағамдады. Қасым Жомарт Тоқаев индустриялық және инфрақұрылымдық нысандарда да болды. Алматыдан Қорған Төреқожа сөз саптайды. Коронавирус жұқтырғандардың саны бойынша Алматы алдын орынға шыққан аймақтардың бірі. Сол бір жағдай қайталанбас үшін қалада бүгінде қамдық қалай. Дайындықты көру үшін Алатау бауырындағы шаһарға президенттің өзі келді. Қасым Жомарт Тоқаев әуелі қалалық жұқпалы аурулар ауруханасының филиалына аялдады. Осы жерде президент айтты, медицина мамандарына материалды хәм моральдық тұрғыда көмектесу керек. Бұл енді әкімдіктің тікелей міндеті. Тек әкімдік емес, үкіметті ақ халаттыларды назардан тыс қалдырмайды, өзектерін талдырмайды. Что касается правительства, то, естественно, по моему поручению мы будем оказывать всяческую помощь. Үкіметке келер болсақ, менің тапсырман бойынша медицина мамандарына тиісті жәрдем беріледі. Ауруға қарсы тұру үшін барлық жағынан дайын болу керек. Дүрбелеңге бой алдырмау маңызды. Сіздерде тәжірибе бар. Материалдық тұрғыда қамтамасыз етілесіздер. Коронавирустың болуы мүмкін екінші толқынына да төтеп беруге тиіспіз. Бұл нысан әуелде психоневрологиялық диспансер ретінде салынған. Содан бұл жұқпалы ауруларды емдейтін мекеме боп жабдықталыпты. Уақыттың талабы осы ғой. Бетіне аулақ қылғай, егер COVID қайта күш алса, бұл жерде бірден 500 адам демдеуге мүмкіндік бар. 500 төсектің бәрі де медициналық оттегімен қамтамасыз етілген. 45 реанимациялық төсек орын және бар. Бір кезде тапшы болған өкпені жасанды желдету аппараты да жеткілікті. Ауруханаға мұндай қондырғының 50 шақтысы қойылыпты. Аурухананың мүмкіндігі өте үлкен. Жұқпалы аурулар ауруханасының талаптарына сай әрбір бокс өзінің дербес кіреберісі бар. Сол кіреберістен жеке науқас тек осы боксқа ғана түседі. Сонымен біздер өзара басқа жұқпалы аурулардың өзара қатысып ауруының жұқтыруының алдын аламыз. Медициналық техникада жеткілікті бәрі. Бәрінің жеткілікті болғаны көңіл көмедеу. Себебі COVID ұзаққа созылатын вирус. Тұмау сынды өзге де жұқпалы аурулармен бірге жүруі кәдік. Шетелдік мамандар осылай топшылаған. Сондықтан мұндай ауруханалар барлық жұқпалы кеселге сақадай сай болуы тиіс. Әлемдік тәжірибеде осыны көрсетіп отыр. Босаңсуға болмайды. Еуропада болсын, Америкада болсын, қазір екінші толқын пайда болып жатыр. Бізде де екінші толқын пайда болуы мүмкін, сондықтан осы күрделі жағдайда арнайы келіп отырмын. Емханаңыз өте жақсы екен. Жалпы әрбір салада медицина болсын, білім болсын, тіпті саясат болсын, дипломатия болсын, нағыз мамандар керек қазір Қазақстан үшін. Қазақтар бекер айтпайды ғой, құлан қырда, құндыз суда дейді. Каждый должен заниматься своим делом. Осан солға қазір болмайды, бәріміз жинақты болуымыз керек осы жағдайда. Президент коронавирусқа қарсы дайындықты көрген соң қаланың индустриалдық және инфрақұрылымдық дамуымен танысты. Алматының индустриалды аймағына ұзын ырғасы 60 жоба енген. Оны осы күні жұмыс істеп тұр, тағы оны жыл соңына дейін іске қосылады. Жұмыс істеп жатқандардың бірі мына Техновит аталатын кәсіпорын. Серіктестікте энергия үнемдейтін сәулеттік қасбеттер шығарылады. Бұл жерде жылына 475 мың шаршы метр шыны пакет жасауға болады. Наше предприятие, оно единственное в Казахстане. Біздің кәсіпорында барлығы бір жерде шоғырланған, яғни шикізатта өзімізден. Елде мұндай жағдайда жұмыс істеп жатқан әзірге біз ғана. Өзіміздің материалды тұтынамыз. Тауарларымызды ірі қазақстандық компанияларға ғана сатып отырмыз. Алдағы уақытта Ресей мен Өзбекстан нарығына шығу жоспарда бар. Ірі инвестициялық жобаның бірі мына Hyundai маркалы көлік шығаратын зауыт. Бұл жерге де президент барды. Машина жасаудағы әлеуетімізді көрді. Кәсіпорынға отандық бизнесмендер жалпы құны 28 миллиард теңге инвестиция құйған. Зауыт қазанның 15-інде ашылады. Ашылған кезде бұл жерден жылына 30 мың көлік шығарылады. Кейін бұл көрсеткіш 45 мыңға дейін жеткізілмек. Мұның халыққа тиімділігі неде? Тиімділігі сол, бұл жерде құрастырылған көліктер нарықтық бағадан 5%-ке арзан болады. Бұл бір. Екіден халық мына темір тұлпарларды күні ертең жеңілдетілген есеп бойынша да сатып алады. 2023 жылға дейін әзірге бұл жерден Hyundai акценттің ғана шанағы дәнекерленіп боялады.
Одан соң өзгөдө модельдерін шығару жоспарда бар. Бүгінде 350 адам еңбек етіп жүр. Ашылып, зауыт толық қуаттылыққа көшкен соң, мұнда 700 адам жұмыс істейді. Әзірге саймандар Ресей, Корея, Чехиядан әкелініп жатыр. Келешекте мына кәсіпорынның басшылығы автобөлшектер жасайтын зауытты ашпақ. Осылайша көліктің 50%-ын өзімізде жасайтын күн туады. Бұл енді отандық автоөндірістің алдында тұрған басты мақсат. Жоспар жүзеге асса хош. Осы зауытта тұрып президент кәсіпкерлікті дамыту жайына тағы бір мәрте тоқталды. Я обратил особое внимание на развитие предпринимательства в нашей стране. Халыққа арнаған жолдауымда елде бизнесті өркендетуге баса мән бердім. Егер кәсіпкерлікті дамытуға мемлекеттік органдар тарапынан қандай да бір заңсыз кедергілер келтірер болса, мұны мемлекетке қарсы жасалған қылмысқа балаймыз. Яғни бір сөзбен айтқанда, үкімет, жергілікті атқарушы органдар кәсіпкерліктің өрісін кеңейтуге барлық күш жігерін жұмсауы тиіс. Бұл біздің экономикалық саясатымыздың басты бағыты. Әлі де күрделі жағдайды. Тек біздік емес, әлемде де ахуал осы. Себебі түсінікті. Дағдарысты тек мемлекет пен бизнес тонның ішкі бауындай болған кезде еңсере аламыз. Осы себепті стратегиялық жоспарлау және реформалар жөніндегі һәм бәсекелестікті қорғау агенттігі құрылды. Нужно рынок расчищать от монополистов. Нарықты монополистерден тазалау керек. Біздің нарыққа кіргісі келетіндерге мүмкіндік беріп, еркін жұмыс істеулеріне жағдай жасауымыз қажет. Экономика осы кезде ғана өседі. Мұның бәрі жаңа шаралар қабылдауды талап етті. Шешімдеріміз өзінің тиімділігін көрсетеді деп сенемін. Экономикада ғана өзгеріс болмайды. Демократияны ілгерілете түсуге де басымдық беріледі. Осылай деген Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстанның өлім жазасынан бас тартуға бағытталған азаматтық және саяси құқықтар туралы халықаралық пактының екінші факультативті хаттамасына қол қоюына байланысты түсініктеме берді. Партияның сәрекеттеріне бейбіт жиналыстарға қатысты жаңа заңдар қабылданды. Бірер күн бұрын Қазақстан өлім жазасын жоюды қарастыратын екінші факультативті хаттамаға қосылды. Бұл конституцияға толық сәйкес келеді және негізгі заңға ешқандай өзгеріс енгізу қажет емес. Бізде өлім жазасына мораторий жарияланған. Мұндай жарлыққа тұңғыш президент қол қойған болатын. Сондықтан біздің елде өлім жазасы жоқ деуге болады. Алдымызда ел экономикасын жаңа жағдайда дамыту, Қазақстан үшін тиімді интеграциялық процестерді нығайту міндеті тұр. Сонымен қатар саяси реформаларды жүзеге асыру қажет. Осы көлік құрастыратын зауытта бизнес өкілдері жолдаудағы қолдауды зор ықыласпен қабылдағандарын айтты. Айтты да президентке малды тірідей экспорттауға қатысты мораторийді ұзарту бойынша өтініштерін жеткізді. Бұл құжаттың күші 1 қазанда аяқталатын еді. Түлікті тірідей сыртқа сата берген соң елдегі ет өңдеу кәсіпорындарында өндірісте бәсеңдеп барады. Осының бәрін мұқият тыңдаған соң Қасым Жомарт Тоқаев мораторийді ұзарту керектігін айтты. Зауыттан шығып президент қалалық әкімдіктің іргесіндегі алмалы алаңына барды. Бұл жер биыл жаңартылған. Жаңа алаңда құлындай құлдыраңдап жүрген балалардың көңілі шат. Ата-аналар да разы. Балаларға жақсы. Біз өзіміз Самалы районында тұрамыз. Балармен қыдырып келіп ойнағанға жақсы жер екен өте. Әр жасқа ыңғайлы екен. Кішкентай 1 жастан бастап 12-13 жасқа дейінгі балаларға өте жақсы жер екен ойнағанға. Қырғызстаннан келдім Алматыға. Шу қызым күйеу балам ұшыл жерді істешеп. Келіп еле ұшыл бірінші паркті көрдім. Абдан соң балдарға ұшыншалық ыңғайлы. Балдар еш уақытта жығылып кетпейді деп қорқып қойсын. Бүт жерде бүт балдар үшін қаралған абдан. Ал бұл көп функционалды музыка орталығы өткен мамырда ашылған. Ішінде өсемін, өзімді дамытам деген жастарға барлық мүмкіндік бар. Бұл да президент дамытуымыз керек деп баса мән берген кәсіпкерлік нысаны 20 адам еңбек етеді. Жұмыс сапары барысында мемлекет басшысы індетке қарсы қамдықты күшейтіп, экономикалық өсімді қамтамасыз ету зор міндет екендігін қаперге салды. Қорған Төреқожа, Ержан Қанапияұлы, Дулат Ентебеков президент телерадио кешенінің көмегімен хабар 24.